Зар жылаған ана, отан алдындағы борышын өтеп жүріп, бір көзімен қолынан айырған Сергей Кошелевтің анасы президенттен көмек сұрайды. Қазір зардап шеккен жігітке қатысты қылмыстық іс қозғалып, әскери бөлім басшылығы келтірген шығын үшін 6 миллион теңге көлемінде ақша талап етіп отыр. Тағы 2 жыл шартты түрдегі жаза бар. Ал Сергей өзінің кінәлі еместігіне сенімді. Тепсе темір үзетін жігіт қазір әскерде қызмет етуге жарамсыз. Ал Сергей Кошелев отан алдындағы борышын өтегеннен кейін әскер қатарында ары қарай қалып, өз өмірін осы салаға арнауды бала кезден армандаған. Бала арманды шілденің 17 күні болған оқыс оқиға тасталқан етті. Жазда бекет ата полигонда граната жарылып, қатардағы жауынгерлер Бибарс Жаманбаев пен Сергей Кошелев зардап шегеді. Салдарынан дәрігерлер Сергейдің бір көзі мен оң жақ қолына ампутация жасаған. Айтуынша, ол күні оқу-жаттығу жиындары жоспарланған, яғни өмірге қауіп төнген ретін ешқандай қару жарақ, тіпті гранатада болмауы тиіс еді. Мен өзіме радиостанцияны кейіп көрсетуім қажет еді. Оқу жаттығу кезінде плакаттар ілініп, шынайы қарулардың муляждары қойылады. Шынайы қарулар болады деп ешкім ешқандай нұсқаулық берген жоқ. Ол гранатаны қадағалап отыратын адам да болған емес. Мен гранатаны қолыма алғанда командирлердің бірі де ескерту жасаған жоқ. Өйткені мен байланыстырушымын ғой. Осыдан екі ай бұрын Сергей Кошелевке қатысты ішкі істер министрлігінің әскери тергеу басқармасы қылмыстық іс қозғаған. Бұл жайында ол бір апта бұрын ғана естіпті. Зардап шеккен әскери бөлім басшылығы келтірген шығын үшін Сергейден 6 миллион 100 мың теңге көлемінде ақша талап етіп отыр. Тағы 2 жыл шартты түрдегі жаза бар. Ешқандай бұйрықсыз басқа оқу нүктесіне қойылған оқ дәріге жақындап, F1 гранатасын өз бетінше қолына алды. Тұтандырғышын бұрап, гранатаны жарғыш мұрындығын тартып, оның тетігін іске қосты. Дыбысын естіп, Тадиран радиостасын астына салып жіберді. Кошелевпен бірге қызмет өткеріп жүргендердің сөздері бойынша, оған гранатаның жауынгерлік екенін ескертілген. Балапан Нұрмұханова бауыр еті баласының мұндай жағдайға тап болғанына қынжылады. Жеті баланы қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген ақ жаулықтана тағылған айыптар барып тұрған бассыздық. Әскерге өз ұлымды мүгедек қылу үшін жіберген жоқпын дейді. Қара жерге басым кіргенше мен баламды ақтаумен өтім дедім. Өйткені мен не хочу, ертең баламның бүкіл өмірі жайда мінекей осындай болды дедім. Өмірім мүгедек болды, менің балам жолында мен құрмағанмын. Мен баламды былай ешкімнің қорлауына, зорлауына көнбеймін де, ондай жол бермеймін. Мен өйткені мен осы балаларды дүниеге 9 ай көтеріп, қаншама уақыт өсіріп, оқытып, жеткізіп, мен осындай сұмдыққа ұшыраймын деп туған жоқпын мен бұл балаларды. Енді Балапан Нұрмұханова жақында президент Қасым Жомарт Тоқаевтан да көмек сұрап хат жолдаған. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, ол басшылықтың өз міндеттеріне немқұрайлы қарауының құрбаны болды. Басшылық әскерде борышын өтеп жүрген әр азаматтың денсаулығы мен өміріне жауапты. Бірақ олар бұл жағдайда істің ақиқатын жасырып отыр. Мен сізді Қазақстан Республикасының президенті және де еліміздің қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы ретінде осы істі тергеуде көмектеседі деп үміттенемін. Қазір Сергей Кошелев соттасуына байланысты денсаулығын түзеуден басқа адвокатқа да шығындалып отыр. Ал бұл іс бойынша жұмыс істеп жатқан Намик Алиев қол жазу сараптамасын жүргізуге өтініш білдірген. Оның ойынша бұл жерде бір шикілік бар. Материалдық дело есть. Бұл істің құжаттарында Сергей бір нұсқаулықтан өткендігін растайтын қағаздың көшірмесі бар. Осының негізінде айып тағылып, қылмыстық іс қозғалған. Бірақ ол барлығын жоққа шығаруда. Ол жерде Сергейдің ғана емес, барлығының қолы оқиға өтіп кеткеннен кейін қойылған. Яғни Сергей үшін басқа біреу қойған. Біз бұл құжаттардың барлығына сараптама жүргізіліп, жіті тексерілгенін қалаймыз. Оқыс оқиға жайлы пікірді біз қорғаныс министрлігінен 2 айдай күттік. Ресми хат полигондағы жарылыс болғаннан соң 10 күннен кейін жіберілді. Жауап тамыздың 27-сіне дейін берілу керек еді. Алайда министрдің пікірін тек 14 қазан күні үкімет үйінің дәлізінде ұстап алып біле алдық. Нұрлан Ермекбаевтың айтуынша, айыпталушының кінәлі екендігі дәлелденсе, онда әскери бөлім шығынды өтеуді талап ете алады. Алдын ала мәлімет бойынша түрлі себептер қаралып жатыр. Оның ішінде қауіпсіздік талаптарын бұзу. Егер ондай болжам немесе ондай версия дәлелденсе, онда әскери бөлімнің ондай шығындарды немесе жауапкершілікке құқық бұзушылық жасаған адамдарды жауапкершілікке тартуға құқық бар. Айтып жеткізе алмаймын. Маған өте қиын. Кешіріңіздер.
Дау тудырған бұл іске енді ақырғы нүктені сот қояды. Президенттен көмек сұраған ақжаулықтана әділ шешім шығарына үмітті. Риат Шони аймақтағы тілшілердің көмегімен қорытынды жаңалықтар.